Саламатсыздар ма оқушылар, 9-шы сынып алгебра кітабының 1-дің 34-ші есебін шығарамыз. Бізге теңдеулер жүйесін шешіңдер делінген. Мына жерде бірінші теңдеуге қарайтын болса, мен мынау сұрап алсам болады е. 2 зигрікті мен түбірге алып, және оны квадраттап, тең болады 36 деп алуыма болады. Неге? Өйткені квадратпенен мен түбір қысқарып қалған кезде 2 зигрік тең болады 36 деп өзі қайтадан шыға алады, иә? Сондықтан мен 2 зигрікті осылай жазсам болады ме? 2 зигрік түбір астында 36 деп жазсам болады. Квадраттаймын ғой мынаны әрине. Квадраттаймын. Вот мына жерге мен просто түсіндірдім. Енді мынаны мен мынақсап жазғаннан кейін, яғни түбір астындағы 2 зигрігіміз бізде 36 дегеніміз минус плюс 6-ға тең, е? Минус плюс 6000 квадраты болады. 6-ға тең деген сөз. Түбір астындағы санымыз бізде минус 6-ға тең бола алмайды. Сондықтан біз қайтеміз? Түбір астындағы 2 зигрікті 6 деп қарастырамыз. Осы жерден біз 2 зигрікті 6 деп қарастырамыз. Бұның барлығын мен сіздерге көрсеттім. Бұны жазбай қойсаңдар болады, түсіндіру үшін. Енді екінші теңдеуді мен түбірден құтылу керекпін. Ол үшін мен қайтем теңдігімнің екі жағын квадраттаймын. Сонда түбір астындағы x-тің квадраты 2x болады, қосылған, 2 еселенген, x, y-тің көбейтіндісі түбір астында болады, қосылған, түбір астындағы y-тің квадраты y болады, тең болады, 5-тің квадраты 25. Менде енді мынандай нәрсе пайда болды ғой, екі теңдеу пайда болды. Түбір астындағы x-ім 6 болды, е? Не? Одан кейін x қосылған y қосылған 2. x, y түбір тең болады 25 деген осындай екі теңдеу шықты. Вот. Енді біз қайтеміз? Мына жердегі түбір астындағы x, y-тің орнына 6-ны қоя саламыз. x қосылған y қосылған 6 тең болады 25. 6 көбейту 2 бар, мына жерде 2 көбейту 6 болады. x қосылған y қосылған 12 тең болады 25. x қосылған y-іміз тең болады 13. Енді біз қандай екі теңдеу шығарамыз сомен? x y-іміз бізде 36 деп берілген, және де x қосу y-ті біз 13 деп шығардық. Вот осы жерден біз енді x y-ті таба саламыз. Екінші теңдеуде мен x-ті шығаратын болсам, x-ім тең болады, 13 азайту y болады. Осы тапқан x-ті бірінші теңдеуге қоямын. 13 азайту y x-тің орнына қоямын, көбейтілген y тең болады 36. Жақшаны ашайық, 13 y азайтылған y квадрат 36-ны теңдіктің келесі жағына өткізсе, минус 36 тең болады 0-ге. Квадраты үлкеннен бастап жазайын. Минус y квадрат қосылған 13 y азайтылған 36 тең болады 0-ге. Дискриминантын табамыз. Дискриминант тең болады. 13-ті квадраттаймыз. Бұның квадраты азайтылған 4 асы. 169 азайтамыз 4 көбейту. А бізде минус 1 көбейту. С бізде минус 36 тең. 169-дан азайтамыз. 36-ны 4-пен көбейтейік, 64-ім 24, 203, 4-ім 12, 13, 144. 169-дан 144-ті азайтатын болсақ 25. Яғни бізде дискриминант 25-ке тең болды. Енді y1-ді табатын болсақ, минус b қосылған дискриминант түбір бөлінген 2a болады. Минус b бізде 13 болады. Қосылған дискриминант 25 шыққан болатынды түбір шығаратын болсақ 5 болады. 2 көбейту, а бізде минус 1. Минус 13-ке 5-ті қосатын болсақ, минус 8 бөлінген минус 2, яғни 4. Егерге 2-ні шығаратын болсақ, минус 13, минус 5 бөлінген минус 2. Минус 18-ді минус 2-ге бөлетін болсақ, 9. Егерік 1 бізде 4 шықты, егерік 2 9 шықты. Енді осы тапқанды мына жердегі x1-ді қоямыз, x1-ді табамыз. 13-тен 4-ті азайтсақ 9. y1-іміз 9. x2-ні табатын болсақ
13-тен азайтамыз 9-ды 4. 2 сегіміз 4. Вот міне осылай шығары саламыз. Видеоны тоқтатып, есепті жазып алсаңыздар болады. Енді мен екінші есепті шығарам. Екінші есеп. Түбі арасында 2 минус түбі арасында y тең болады 2. Түбі арасында 2 сегірік. 2 қосылған y тең болады 20. Бірінші теңдеуді мен теңдіктің екі жағын квадраттайын, ақсап, е? Түбірден құтылу үшін. Вот жазамыз, түбір астындағы x-тің квадраты 2, азайтылған 2 еселенген 2 сегір түбір астында қосылған y тең болады 4, 2-тің квадраты сақ 2 сегір болды. 2 қосылған y-гіміз бізде тең болады 20-ға. О, енді біз не істейміз? Мына жерде екі қосу егіріп бар, е? Ол бізде 20-ға тең. Олай болса мен 20 деп жазайын. Азайтылған 2, 2 сегірі түбір тең болады 4, 2 сегірі. Барлығын 2-ге бөліп жіберсек болады. 10 азайтылған 2 сегірі түбір тең болады 4, 2 сегірі. 10 азайтылған 4, 2 сегірі тең болады 2 сегірі түбір. Енді мына түбірден құтылу үшін мен не істеймін? Қайтадан теңдігімнің 2 жағын квадраттаймын. Вот мынау 2 болады екен. Мынау 2 болады. Күні біз 2-ге бөліп жібердік қой. 2 болады мынау. Қайтадан теңдігімнің 2 жағын квадраттаймын. 10-ның квадраты 100, азайтылған 10 мен 2-ні көрдем 20, 2 еселеймін 40, 2 сегірік, қосылған 2-ның квадраты 4, 2-тің квадраты, 2-тің квадраты тең болады 2 сегірік. Көтерейік мен жоғары қарай. Дәрежесі үлкеннен бастап жазатын болсақ 4, x квадрат, y квадрат. Азайтамыз. Мынау x-y-ді келесі жағына өткіземіз. 1 x-y болады. Мына жерде 40 x-y бар, сонда 41 x-y қосылған 100 тең болады 0-ге. Вот осындай біз қайтеміз квадрат теңдеуді шығарамыз. Мына жердегі x-y-ді мен қандай да бір әріппен белгілейін, а деп белгілейтін болсам, я 4a-ның квадраты азайтылған 41-а қосылған 100 тең болады 0 болады. Дискриминантты табатын болсақ, бұның квадраты азайтылған 4a-сы. Бұл бізде 41. Олай болса 41-ді қайтеміз квадраттаймыз. 41 көбейтілген 41. 1681. Азайтылған 4 көбейтілген а бізде 4 көбейтілген с бізде 100. 1681-ден азайтамыз. 4-4-ді 16, 16-ны 100-ден көбейтсе 1600. 1681-ден 1600-ді азайтатын болсам 81. Яғни дискриминантымыз бізде 81-ге тең болды. Енді A1-ді табатын болсақ, минус B қосылған дискриминант түбір бөлінген 2A. Бұл бізде минус 41 формуланы минус мен плюс 41 болады қосылған. Дискриминант бізде 81, түбір шығаратын болсам 9 болады. 2 көбейту а бізде 4. 41-ге 9 болсам 50, бөлінген 2-ні 4-пен көбейтсем 8. 2-ді де жұпсам, сондықтан мен 2-ге қысқартсам болады. 50-ді 2-ге қысқартсам 25, 8-ді 2-ге қысқартсам 4. Келесі а2-ні табатын болсақ, минус b минус дискриминант бөлінген 2а, яғни 41-ден 9-ды азайтып 8-ге бөлеміз. 41-ден 9-ды азайтатын болсам 32. 32-ні 8-ге бөлсем 4. Енді біз мына жерде x-y-ді а деп белгілеген болатынбыз, иә? Мына жерде мына x-y-ді а деп белгілеген болатынбыз. x-y-гіміз тең болады а бізде 25 бөлу 4 шықты. Тағы да x-y-гіміз тең болады бізде 4 шықты. Яғни біз енді мынандай теңдеулер шығарамыз. Және де 2 сегіз күніміздің қосындысы 20-ға тең деп